Қызылорда облысы Сырдария ауданының полицейлері мал ұрлаушы топты құрықтады. Соңғы уақытта жайылымда жүрген ірі қараның үстісі жоғалып кетуі осы аудандағы ауыл тұрғындарын алаңдата бастады. Жақында аудандық ішкі істер бөліміне Сәкен Сейфуллин атындағы елді мекен тұрғыны бәзбіреулердің бірден екі сиырын айдап әкеткенін айтып шағымданған. Ал артынша Асқар Тоқмағанбетов ауылында бес қойдың ізім ғайым жоғалғаны белгілі болды. Ұрыларды бүкіл ауыл болып іздеді. Оларға тәртіп сақшылары да қосылды. Қылмыскерлердің ізіне түскен полицейлер Сейфуллин ауылы екі тұрғыны мен бір қызылордалық азаматты тұтқындады. Күдіктілердің мал ұрлығына алдын ала жан жақты қамданғаны белгілі болды. Оларды тұтқындау кезінде арқан қапшықтар мен қасапшылық пышақ тәркіленді. Екі кісі де малдарын қайтып алынды, қайтарылдың толығымен қайтарылып. Егер де ауылда немесе басқа жерлерде қылмыс болып жатқан жағдайда уақытысында айтса, ол қылмыстар ашылады деп ойлаймын.